Ал Жамбыл облысында жалшы болып келген өзбек отбасы құлдықтан құтқаруды сұрайды. Айтуынша, қожайыны бар құжатын алып, малай есебінде мал баққызып қойған. Жыларман жағдайын алдастарын айтқан азамат бұл іске тілшілердің араласуын өтінген. Өйткені кәсіпкер мен учаскелік полицейдің ым-жымы бір дейді. Өткен жылы Өзбекстаннан келген Расулжан мал баққан. Биыл да ерте көктемде жұбайын ертіп келеді. Бірақ бұл жолы былтырғыдай батпан құйрық таппапты. Қолша жұмсаған қожайына ақысын бермей қорлағанын айтады. Қашып шығып қайта ұсталып қалғанын айтады. Бұл әрекеттеріме ашуланған кәсіпкер көресіні көрсетіп әңгір таяқ ойнатты дейді. Ұрып тастаған ер қатын екеумізді. Не үшін ұрды? Селі қашып кеттіңіздер деп ұрды. Не сигір жоқ деп ұрды. Осы оқиғадан соң жұмыс беруші әйелімді үйде кепілде ұстап, өзімді мал соңына жегіп қойды дейді. Туған туыстармен тілдестірмей телефонын тартып алған көрінеді. Екі балам бар, анам бар, мамам бар. Не қыламыз енді? Не көмек берерлік адам жоқ. Бауыр еті баласын, анасын сағынған азамат көз жасын көл қылып ауылдастарына бар жайды баяндап бергенін айтады. Өрісте жүрген жерінен құзырлы орган өкілдерін шақыртып, кепілдегі келіншегін құтқаруды өтінді. Үстап өтіріпті, паспорттарымызға жауап алған, телефонларымызға жауап алған, бұрын телефонды звонып отырмын. Сау етіп келген тәртіп сақшылары үйде сауыншы болған жұбайын шығарып алды. Алайда қожайыны тілдесуге ниет танытпады, тек келіні шығып, қысқа жауап қайырды. Мен қазыммен қақтан тауып беремін, сізге қызықтап паспортын. Шақсың ішін деген адам. Шақырайын. Үйде адам жоқ деп түсінікті айтып тұрмын ғой мен сіздерге. Кім жа олжас кім? Үйде адам жоқ, тойға кетті деп айтып тұрмын ғой. Бір қызығы, аудандық ішкі істер бөліміне жеткізілген жәбірленуші айтқандарынан айнып шыға келіпті. Ал ерлі-зайыпты өзбек азаматтарының Қазақстанда жүрулеріне құжаты жоқ. Тергеу барысында Өзбекстан азаматтары оларды ешкімнен еркінен тыс ұстамағанын, сонымен қатар жалақыны уақытылы әрі толық көлемде алғандығын айтып өтті. Алайда Расулжан Шарифов пен Барчиной Мырзаеваның отанына оралуы әлі орындалмас арман, өйткені көші-қон заңын өрескел бұзғандары үшін 30 тәулікке қамауға алынды. Олардың ендігі тағдырын сот шешетін болады. Осылайша өздері көмек сұрап, опық жеп қалды. Ал еркінен тыс өзбек азаматтарын жұмсаған кәсіпкер айыппұлмен ғана құтылатын болды. Нұрай Нұрахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.